Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бүгін біз көлденең тұрған капиталды салатын боламыз. Ең салардан бұрын суретке мұқият қараймыз. Дәл осы арақашықтықта сіздер емтиханда отыруларыңыз мүмкін. Сол себепті біз формат А4-ке шығардық. Енді ең бірінші саларда сіз нүктелерін байқайсыз. Яғни ең шеткі нүктелерін. Оң жақтағы ең шеткі нүкте бізде АБК. Міне. Егер қарындашты тік қоятын болсақ, оң жағынан жанастырған кезде бірінші АБК тиеді. Міне. Ең төменгі нүкте қарайсыздар, капиталдың астыңғы нүктесі. Сол жақтан АБК-ның артқы жағы нүкте. Төбесінен АБК-ның үстіңгі жағы. Кейде болады мынау бұрышы, кейде мынау бұрышы биік болуы мүмкін. Ол капиталдың орналасуына байланысты. Енді біз не істейміз? Қолымызды созамыз. Қарындаштың ұшымен капиталдың төбесін, саусақпен капиталдың ең төменгі нүктесін, яғни ең жоғарғы нүктесімен ең төменгі нүктесін алып, яғни енімен салыстырамыз. Биіктігін енімен салыстырамыз. Байқасаңыздар, бізде яғни ені биіктігінен қарағанда үлкенірек. Сол қаншалықты үлкен? Қарындаштың ұшынан капиталдың сол жағына арақашықтық бар екен. Осы арақашықтықты есіңізге сақтап аласыз. Осыны аласыз да биіктігіне саласыз. 1, 2, 3, 4 жарым. Егер биіктігі 4 жарым болатын болса, ені бізде қанша болады? Ойланып көріңіз. Егер биіктігі еніне салған кезде ен үлкенірек болса, онда ені 5 жарым болады. Биіктігі 4 жарым, ені 5 жарым. Яғни бір қадамға ұзынырақ. Түсінікті. Енді биіктігі қысқа болғандықтан біз мына қағаздың шетінен суретке дейінгі, біз саламыз деп отырған суретке дейінгі арақашықтықты белгілейміз. Қағаздың шетінен сызыққа дейін қанша арақашықтық болса, төменгі жақтан да дәл сондай арақашықтықты аласыздар. Екенсіз. Жобамен келтіреміз. Енді дәл ортасын табуға тырысамыз. Қағазды 2-ке бөлеміз. Сонда біз биіктігін бағана айтқандай 4 жарым болатын болса, ені бізде 5 жарым. Енді біз аламызда оны бұлайынан бөлеміз. Биіктігін 4-ке бөлеміз. Пропорционалды түрде бірдей болады. Биіктігін 4-ке бөлеміз. Енін біз 5-ке бөлеміз. Так. Мінекейіңіз. Мінекейіңіз. Жалпы біз суреттің орналасуын байқадық. Мынау оң жақта қанша арақашықтық болса, сол жақта да соншалықты арақашықтық. Төбесінде қанша болса, астында да соншалықты арақашықтық. Яғни компоновканы дұрыс орналастырдық. Енді біз ең бірінші АБК-ны саламыз. Мысал ретінде АБК-ның мына бергі жақтары көрініп тұр, арғы жақтары бізге көрінбейді. Яғни біз оның барлығын көрінетіндей салуымыз қажет. Енді қолымызды созамыз, шынтақты бүкпейміз. Мысал ретінде қараймыз. Ең астыңғы нүктеден мына жерге дейін. Мына жерге дейін арақашықтық қанша болады? 1, 2. Демек біз аламызда мынаны сол шетінен 2-ке бөле саламыз. Міне. Сонда осы нүктеден, яғни осы нүктеден қолымызды созып, АБК-ның төбесін, бағытын аламыз. Сызықтың бағытын қалай қоятынымызды осы жерден байқаймыз. Міне. Мінекейіңіз. Төбесі
Енді мына жерде қарасаңыздар, мына абаканың арғы бұрышы, мына төбесінің арғы бұрышы бізде көрінбейді. Сол себепті абаканың мына астыңғы бұрышын аламыз. Астыңғы бұрышымен параллель орнаймыз. Бір рет сызамыз, бірнеше рет тексереміз. Мінекейіңіз. Тексеріп қойыңыздар, мұқият. Міне. Енді мынау нүктеден мына абаканың астыңғы бұрышын есімізге сақтап аламыз. Мінекейіңіз. Яғни абаканың төбе жоғарғы бұрыштары. Мына жерде байқасаңыздар, мына жер бізде арақашықтығы үлкенірек, мына жер қысқарақ. Міне. Неге? Себебі мына бұрышы бізге жақын. Және де перспектива заңдылығы бойынша бізге жақын жер үлкенірек болады, 1-2 мм-ге, ал бізден алыс нәрсе 1-2 мм-ге қысқарақ болады. Енді мына төбесі мен астын өлшесек, мінекейіңіз. 1-2 мм-ге, яғни 1 мм-ге қысқа болуы мүмкін. Ол да перспектива заңдылығына бағынады.